Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Айдос KZ арнасы. Че там? ДЛС 24. Ё-моё, қалайсыңдар, достар? Короче, сынған қолмен видео түсіріп жатырмын. Давайте, лайк басып кетіңдер. Ал енді мен Барселонаға қарсы сразу, давай ма, кеттік. Ух ты, жесткий команда екен ғой бұл, е. Давайте, кеттік играть. Опа, бұл да бір бес жұлдыз екен. Ё-моё, қиын болайын деп тұр ғой бізге. Так, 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 абайлау керек. Укра, Додо, аттары қызық екен біздің команданың. Жаңадан бастап жатырмын, достар, короче. Так, Феликс, Феликсін тартып ал. Ух, Гюндаган кетті. Гюндаган, оппоно, аут. Ауттан бізде кім шығарады? Мынау кім, мынау аты білмеймін. Пиарсон дейді. Опа, Укра, нормально, жылдамдығы бар екен Украның. Оппоно, давай, пас біреуге берсеңдерші. Ё-моё, пас бермейді ғой. Енді Барсадан тартып көр. Ал Барсадан тарту қиын болады бізге. Ферран Торрес, уф, тарттық, тартып алдық. Мартин дейді. Лукаку, ох, сендей бір жұлдыз ойнашы, давай. Ей, сенен де тартып алдық қой. Ферран Торрестен, давай, тағы тартып ал. Пиарсон, давай, давай, жүгір. Ё-моё, Фуй Диас, красавчик вратарь екен. Опа, Додо, давай, Гюндоганнан. Уф, красавчик. Айбы, қайттан барсалықтарда доп. Де Йонг, Феликс, Жоу Феликсте доп, тартып алыңдар. У, Додо, красавчик, ең бірінші допқа жетті. Укра, ал Укра, Лукаку, Укра, Лукакуға берді, короче. И деп, сұмдық гол ғой мынау, базар жоқ. Лукаку десе, Лукаку, қарасаңдаршы, тұрды да, пучунг, красавчик, әдемі. Опа, Ромео дейді. Жо Канцело кетті Ферран Торреске. Ферран Торрестен тартып алды. Давай, давай, давай. Уф, Барсадан кетті доп, Барсадан кетті. Лукас Суарес, давай. Ой, Додо, давай, красавчик. Осы Феликс деген басқа футболшылардың да әдемі тартып жатыр. Так, Додо деген, Де Йонг дейді. Де Йонг, Де Йонг, оппоно, тағы Додо ма, тартып алды. Бірінші тайм бітті 1-0. Ё-моё, барсалықтарды ұтып жатыр қой. Так, абайлау керек. Қандай құрам істейміз? Бірінші тайм бітті 1-0. Енді Барсаға қарсы бір ойыншылар шығарамыз ба? Негізі мынандай Десат деген, міне, көріп тұрсыңдар ғой, 63, міне, мынау. Ей, міне, осы күшті да, бірақ мынаның жылдамдығы нормально екен. Бірақ рейтинг бойынша және мынаның да скорость 67, мынанікі 63 екен. Е, бірақ Укра тұра берсінші, нормально ойнап жүр. Еще бір голевой передача берді Укра, сондықтан нормально. Балды 30 дейінді құртқым келмейді. Так, келесі Реалға қарсы шықсақ, Реалға, сол кезде құртармыз. Енді нормально, 1-0 ұтып жатырық. Егер Реалға қарсы ұтатын болсақ, 1-0 и болды ғой. Смело. Нетеміз, 30 деген құртпаймыз. Пирсон, красавчик! Гюндоганнан тартып алды. Ромео Педриге, Педри, Левандовски, пас Каундеге. Кунде дегенде, Каунде деген ғой. О, короче, молодец, Феррат. Үй, Педриден алып қаласың ба? Қай жеріңнен сенің деп өтірік беріп кетесің. Укра, жүгір, жүгір! Парталықтар болса да. Давай, давай, Головин. У, Кунде, қойса, ей. Кансело, молодец, бере салшы бізге. Барос, ё-моё, кәдімгідей бізді алдап жатыр ғой. Савио, Савио, ух, Украға пас. Укра, Лукаку, әдем пас, әдем. Головин ұтты. Айбы, еще угловой болып кеткен да, әдемі болатын. Так, опа, мынау кім? Укра ма? Укра дашта жүр ме, немене? А, міне, Укра. Ой, Педриге қайтадан доп беріп қойды ма? Ух, Гюндоганнан ала берді, бірақ Ромео деген кім сол деген жүр әйтеуір. Укра, давай, Кристенсеннен ал. Ой, мә, Балде, Кансело, Жо Кансело, Педриге пас. У, Гавиге пас берді. Гави Балдеге, және ұттық. Уф, ұттық қой әйтеуір. Ё-моё, не деген қуаныш! Лукаку бізде жеңімпаз болды. Қолым сынса да, әйтеуір ұттық қой. Ё-моё, Барсан удардан алып тұрық, отбордан алмай қалыппыз. Пастан олар көп жасапты, тики така олар. Қалғаннан тең түсіппіз. Осымен видео осымен бітті. Қош, сау болыңыздар.